Сәлем достар, бүгін мінекей күн тамаша. Біз Hyundai Tucson Корей автокөлігін обзор жасайтын боламыз. Достар, менің есімім Серік. Жалпы мінекей бүгін Корей автокөлігі сыртқы шанағын және қозғалтқышын және ішкі салондарын көретін боламыз. Жалпы бұл сыртқы шанаққа келетін болсақ, дизайн екінші поколение, өте әдемі, қысық көз. Мынау бір ерін сияқты күліп тұрған алды. Жалпы бұл екінші поколениесі өте сәтті шықты. Қозғалтқыштарда бұда екілік және 2-4 объем болады. Линзовый дейді, линзовый фар және туманкілер күндіз жағып жүруге. Және мынандай қосалқы поворотник дейді, сондайлары бар. Оптикаларына келетін болсақ, барлығы диод жоқ бұнда, барлығы лампочка. Артқы фарда өте әдемі. Жіңішке поворотниктермен. Басқа бұда айтатын нәрсе жоқ. Кузов әдемі, бұл 3-ші поколение шығып кетті уже. Қазір бұл 2012 жылғы. Бірақ әліге дейін бұл өзінің статусын жойған жоқ. Халық арасында, жалпы айдаушылар арасында өзінің әлі орны бар. Енді қозғалтқышын көрейік, жүр. Қозғалтқышы бұда екілік, алдыңғы привод, 4 дөңгелек немесе 2 дөңгелек деп еді. Ал қазіргі бұда 2 дөңгелек деп еді. Донс мотор, газ қойылған, форсуночный газ. Жалпы бұл уақытқа дейін ешқандай ақау, ешқандай бір қиыншылық көрмеген, тұрмаған, ешқандай артық дыбыстар жоқ. Андай шумка жасалған. Достар, енді бұда сыртын әрине көрдік, фарларын көрдік, қозғалтқышын көрдік. Енді әрине барып салонды көрейік. Салонның іштегі материалдары қандай, солар туралы бір айтып шығамыз. Мінекей салонына кірдік. Салонның ішінде қара салон, комбинированный кожа және мата отырғыштары. Жалпы бұл Корея автокөліктерінің салондары енді қатты қымбат емес. Бірақ қатты да нетіп атқан, тақырлап атқан жерлері жоқ. Салонына келетін болсақ, аудиосистема, жалпы Bluetooth жоқ, USB қосылады, 2 зонный климат контроль бар. Жүріп кетіп отырып, жаймен көрейік, жүрісінде көрейік. Бұл енді жүрістеріне келетін болсақ, енді әрине неміс көліктері сияқты жұмсақ емес, жүрістері жайлы емес, жесткилау.
дегенмен бірақ өте жақсы жүреді, шайқалмайды. Мысалға 120 мен 130, 140 пен жүргенде де ешқандай бір шайқалып ыңғайсыздықтар туғызбайды. Өзіне сенімді және жақсы жүреді. Басқа не айтамыз? Отырғыш қыздыратындар бар қыста. Алды, арты, полный электропакет. Және водительге бөлек климат контроль, және пассажирге бөлек климат контроль. Жалпы жүрсін көрейік енді, трассаға шығып. Оу дейсің. Енді моторының дауысы шығады кішкене. Бұлай жүрістер жақсы, көлемі екілік болғанмен жақсы алады. Обгонға шыққан кездерде өзіңізге сенімді түрде обгонға шығуға болады. Burada кикдаун бар, полға дейін басқан кезде жаңағы резко артылады. Жүзге шықтық сразу. Сенімді, жалпы қозғалғыштар жақсы, бұзылмайтын көліктердің қатарында дейді ғой. 2012 жылдан бері жалпы ешқандай ақау болған жоқ. Қозғалғышта да, коробка, кузов барлығы өз орнында. Ходовойдан тек қана бір-екі сальник ауыстырдық. Ол да бір өте күрделі деп ойламаймын. Қазір 2019 жыл, 2012-ден 7 жыл жүрді. Жалпы 7 жылдың ішінде ешқандай ақау жоқ. Бірінші обзорым, сондықтан кемшіліктер болып жатса, әрине комментарияға жазыңыздар. Және бұл көлік туралы не білгіңіз келеді, қандай жерін білгіңіз келеді, басқа қандай көліктерді обзор жасағанды қалайсыздар, комментарияға жазып отырыңыздар. Ұнап жатса және лайкпен қолдап отырсаңыздар, әрине сіздер үшін тағы да басқа көліктерді обзор жасап, толыққанды түсіретін боламыз. Жалпы каналға жазылып алыңыздар, лайк басып қойыңыздар, тек қана қолдап отырсаңыздар болды. Алда әлі талай видеолар шығады, талай қызықты видеолар. Және үлкен біздің өзіміздің жоспарларымыз бар. Бізбен бірге болсаңыздар, соның барын көре жатасыздар.